Табиғатқа тағылық танытпай, оны қорғауға тырысуда баланың бойына тал бесіктен сіңіру керек. Шымкенттік оқушылар табиғатты аяла тақырыбындағы форумда бас біріктірді. Өздерінің алғашқы ғылыми еңбектерін қорғады. Экология, өлкетану және туризм орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесі ұйымдастырған жиында тілші әңгімелейді. Ауқымды шараға Шымкент қаласындағы жалпы білім беретін мектептерден 14-17 жас аралығындағы оқушылар мен қосымша білім беру ұйымдарының шәкірттері қатысты. Жалпы 52 мектептен 260-тай бала келді. Республиканың барлық аймақтарында ұйымдастырылған форумның қалалық кезеңі 6 номинация бойынша өтуде. Табиғатты қорғауға арналған 6 бағыт бойынша бақ сынасуда. Номинациялардың бәрі заманауи. О жерде балдар өзім проектная работа дейміз ғой, сонда да жанағы қорғайды. Сонымен қатар 3D дейтін бар. Қазіргі таңда жанағы министрліктің жанағы көңіл аударып жатқаны ол театрлық жұмыс. Номинациясының бірі ол экотеатр. О жерде жанағы балдарымыз табиғатты қалай сүйеді, қалай қамқор жасайды, осыны жанағы театрды күйінде миниатюра дейміз ғой. Экоминиатюра түрінде көрсету мақсатында ондай да номинация ұйымдастыруда. Алғашқы ғылыми жобасын қорғап келген жас ғалымның бірі Мерей Аманбай, ол нөмір 68-ші жалпы орта мектептің 7-ші сынып оқушысы. Байқауға қызыл кітапқа енген жануарлар мен өсімдіктер тақырыбында ғылыми жоба дайындаған озат оқушы жойылуға шақтырған өсімдіктер мен жануарларды сақтап қалудың жолын қарастырған. Мен бүгінгі қорғайтын номинациям Қазақстан Республикасының флорасы мен фаунасы болатын. Жалпы, яғни бұл біздің он қорығымызға, сонымен қатар жаңағыдай біздің табиғатымызға, экологиямызға байланысты, және жан жануарларымыз бен өсімдіктерімізге байланысты тақырып. Бұл байқау 2 күн бойы өтетін болады. Үздік еңбектерді арнайы мамандар саралайды. Озық ойлы озат оқушылар дипломдар мен арнайы сыйлықтармен марапатталады. Форум жеңімпаздары 2022 жылы 7-8 маусым аралығында Нұр Сұлтан қаласында өтетін форумның республикалық кезеңіне жолдама алады. Кенжехан Дүйсенбі, Али Мәлік, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.